Кайырлы күн, құрметті көрермендер. Қоғамдық коммуникация орталығындағы Қызық тайм жобасының кезекті саны. Бүгінгі біздің қонағымыз Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы полковник Мұрат Мұханов. Дайын болсаңыздар, бастайық. Әрине өзім таңдадым. Біріншіден, екіншіден осы әріптестерім көбісі біледі. Жалпы біздер осы үй ішімізбен осы бұрыннан өрт сөндіру бөлімдерінде әкеміз жасаған. Енді күнделікті біздердің қызметкерлеріміз қандай да бір төтенше жағдайлармен кездеседі. Судағы қауіпсіздік, адамдар өздеріңіз білесіңіз, біздер енді теңіз жағасында тұратын болған соң осы жылдан жылға туристер көбейіп келе жатыр қазір. Бірақ енді осы мамандықты таңдаған соң біз соған көнеміз, халықтың қауіпсіздігіне күнделікті соған жұмыстанамыз. Мен ойлаймын, күнделікті мына істеп жатқан жұмысымыз халықтың арасында түсіндірме жұмыстары, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, теледидар болсын, радио болсын, баспаларда болсын, қазіргі таңда енді мына әлеуметтік желілерде көп біздер роликтер, кинолар, мультфильмдер, әртүрлі тақырыптарға жаңағы роликтер түсіріп шығарамыз. Біздер осы Көкшетау қаласында Қазақстанда жалғыз оқу орнымыз бар. Біздердің азаматтық қорғаныс академиясы дейміз Көкшетау қаласында. Сол жерге біз әр облыстан разнарядка береді. Сол Көкшетау қаласында азаматтық қорғау академиясына біздер кандидаттарды жібереміз жыл сайын. Ол жерде 4 жыл оқиды. Ол жерде барлығы тегін. Әлемден шақырып жатырмыз. Қазіргі таңда бізде 100-ден астам өрт сөндіру бөлімдерінде бос орындар бар. Келіп жатыр. Осы жақында біздер осы 22 адамды қабылдадық жұмысқа, жас балдарды, ол әскери борышын өтеп келгендер, мектеп бітіргендер, соның барлығын қабылдап жатырмыз. Үлкен кісілерге, жаңағы үйдегі ата-аналарға айтатын, осы үйде отырғанда кешкі астың басында, мүмкін жиналыстарда, үйдің ішінде бала шағамен отырғанда сол балдарға үйретуді сұраймын. Қадірлі көрермендер, біздің сұрақтар осымен тамам. Сіздермен болған мен Аружан Қырқызы. Келесі кездескенше.